Қазақбаев, Орысбай. Арықбаев, Толықбай. Кіндікбаев, Қолтықбай. У, прикольчик. Прикол, прикол. Все, мен ойнап айттым. Шық, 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 шық. Қалжың ғой, қалжың ғой. Қатты қалжыңдап қоясың ба? Лапочка. Қалтада не бар, қалтада не бар? Қалта жоқ қой бұл жерде. Алло, е, жұмыстамын. Жүрегі ауырып қалды, больницаға түсті. Ақша жоқ қой ондай кезде. Больницасына, больницасына ағалар, не кешіріп жібере салыңдаршы больницасына. Е, врачтарға ақша беру керек, көп ақша. Мынау врачтар, мынау врачтар, дәрігеріне, дәрігеріне. Е, болды, миыңды ашып тұршы. Қашан қайтам, е? Ит ауырған кезде ветеринарға бару керек, маған емес, маған звондамашы. Ит ауырып. Е, Қайда ит үшін маған звондап? Уй, давай. Ладно, ана. Нормально, бара бер. Мен, а, Все, бұл, ей, бара бер, давай, жолың болсын. О, Е, мынау телевизордегі бала емес па? Кабалок, колобок. Ага, Елдос, Елдос. Бауырсақ. Бүйтейік, штраф бар сенде. Штраф бар. Біз давай күлдір, сен телевизорды күлдір. Салыңдаршы. Енді қараса айтып тұрмын ғой саған. Біз екеуміз күлсек, жібере саламыз. Күлмесек, штраф жазамыз. Қытығылау деген жоқ, сразу айтағы. Онда дайын болыңыздар. Бірінші әзіл. Баяғыда екі гаишник болмай ма? Екеуі жолдың бойында тұр дейді. Үй, күлдіре ма десем сені де бір. Нормально әзіл айтпайсың ба? Әне сен әзілдеріңнен кейін адам жүрегі айнып жатыр. Үй, сен де бір. Қайдан білейін, құдалықты айыратын шутка етін. Хотя бы минимально жазып берші. Е, саған әзіл айтып қою керек қой.